Сәлем достар, бүгін тауық етінен жасалатын котлеттердің рецептісімен бөлісетін боламын. Іші толықтай пісіп шығатын құпия рецептпен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, каналға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып кетуді ұмытпаңыз. Ал ендеше кірісеміз. Ең алдымен 3 картобымызды аршып, үккіштен өткізіп аламыз. Тауықтың фаршына бір пиязды ұсақтап турап, және де жаңағы картобымызды қосып, дәміне қарай қара бұрыш қосамыз. Дәміне қарай тұз қосамыз. Барлығын жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін 2 жұмыртқамызды қосып, оны да қолдың көмегімен біркелкі етіп араластырып аламыз. Табамызды отқа қыздырып, шемішке майын аздап құйып, қолымызды таза суға сулап аламыз да, котлеттің формаларын жасап, жаңа қызып тұрған майға 2 жағы қызарғанша қуырып алатын боламыз. Ешқандай ұнның қажеті жоқ. Әр котлетті жасамас бұрын қолымызды сулап аламыз. Ұн қоспағандықтан майымыз күйіп кетпейді, жақсы қызарып қуырылатын болады. Шанышқының көмегімен осылай котлеттердің бетін тегістеп шықсаңыздар болады. Міне 2 жағда қызарып әдем болып пісті. Барлық котлеттерімізді жаңағы айтылғандағыдай қолымыз сулап отырып, қуырып алатын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай жасалуы өте жеңіл және де құрамы қолжетімді болып келеді. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріп, комментарийге өз пікіріңізді бөлісе кетіңіз. Тауықтың дайын фаршын алып жасауға болады, немесе тауықтың төс етін өзіңіз ет тартқыштан өткізіп жасасаңыз болады. Және де мен төс етін ет тартқыштан өткізбей-ақ ұсақ етіп турап та жасап көрдім. Осы рецептпен керемет шығады. Міне барлығы қуырылып шықты. Енді іші толық пісу үшін жаңа ең басында айтып кеттім ғой, құпия рецептпен бөлісем деп, сол іші толық пісу үшін осылай сары майымызды қызып тұрған табаға ертіп алып, үстінен жарты стакан су құйып, қайнатып, жаңағы котлеттерімізді тізіп шығамыз. Барлық котлеттерімізді осылай орналастырып, 10 минуттай баяу отта бұқтыратын боламыз. Осылайша біздің котлеттеріміз сочный болып шығады, және де іші толықтай пісіп шығады. Міндетті түрде осылай жасап көріңіз. Және де подливын жасау үшін бір пияз, бір сәбіз ғана қажет болады. Қызып тұрған табамызға бірінші пиязымызды қуырып аламыз. Одан кейін сәбізді салып, оны да бірге қуырып аламыз. Екі тісше сарымсақ, яғни чесногымызды алып ұсақтап турап, оны да бірге қуырамыз. Дәміне қарай тұз, қызыл бұрыш қосамыз. Паприка қоссаңыздар да болады, томат пастасында аздап қосуға болады.
2 ас қасық ұн қосамыз. Араластырып қуырып аламыз. Бір жарым стақан су құйып қайнатып аламыз. Міне осындай ұн қосқаннан кейін осындай қою болып шығады подливіміз. 5-10 минуттай баяу отта қайнатып алғаннан кейін үстіне кез келген зелень қосып араластырып бетін жауып қоямыз. Астын өшіреміз. Подливіміз дайын. Енді гарниріне кез келген өзіңізге ұнаған макарон болсын, пюре болсын, күріш болсын, өзіңізге ұнаған гарнирді жасауға болады. Менде бүгін рушкиді осылай макарондарды қайнатып аламын. Гарниріміз пісті. Жаңағы подливті үстіне құйып, котлеттерімізді қасына қойып, әдемі етіп ұсынамыз дастарханға. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Диляра.